Бүгін дүйсенбі, яғни сандар сары туралы айтатын күн. Студиямызға тұрақты эксперт, нумерологымыз Айгүл Түзелбай қызы. Қош келдіңіз. Айгүл апай. Қош келдіңіз. Студиямызға көңіл кейіңіз қалай, жақсы ма? Төрлетіңіз. Сізге шықсыз. Қалыңыз қалай? Қуаныштымыз көргенімізге. Олай болса, мен сенің орнына отырам. Жақсы. Көңілгеніңіз жақсы ғой. Керемет. Нумерологтар нешеде тұрады жалпы? Басқа нумерологтар білмеймін, өзім бесте тұрып алам. О, керемет. Енді сіз санның сиқырын жақсы білгендіктен, қаншада ояну керек екен жақсы білесіз. Сондықтан бір лайфхак көрермендерімізге. Айгүл ханым сияқты сұлу, әдемі және іскер болу үшін бесте тұрыңыздар. Бүгін енді біз үйлесімділік саны туралы сөйлесу үшін шақырдық өзіңізді. Үйлесімділік саны дегенің өзі не? Үйлесімділік саны деп, оны ауқымды ол тақырып. Біз негізі нумерологтар сандарға қарап адамдардың бір-бірімен үйлесімділігін табамыз. Мысал, жұпта, емесе құрбылар арасында. Құрбылар, достар, әріптестер, қызметтестер, ана мен баланың арасы. Ой, керемет. Одақтар дейміз оны. Солардың бәрін біз сандар арқылы үйлесімділігін табамыз. Ол ең қызықты тақырып, керекті тақырып. Тамаша. Сонда ана мен бала арасында кейде үйлесімді сан болмауы мүмкін бе? Болмауы мүмкін. Әдетте отбасында қанша бала болса, әрқайсы әртүрлі ғой. Әртүрлі өте. Бес осақ бірде емес деп, бес баласы бар анадан сұрасаңыз, әр баласы әртүрлі. Біреумен тез тіл табысады, біреумен мүлде тіл табыса алмайды. Сонда қиындыққа түсіп жатады, неге бұл бала бұндай деп ше? Бәрін мен бір атанадан туылды ғой деп. Бұл сол үйлесімдікке байланысты. Туыла біткен адамда мінез болады, әдет болады, қабілет болады, қасиет болады. Соған қарай біз нумерология бойынша анықтап береміз, сонда ғана бәрі түсінікті болады. Тамаша. Ал мысалы біз ерік екеуміз әріптес ретінде бір-бірімізге сәйкес келеміз бе, келмейміз бе, оның да өзінің қысыры бар. Оған көп нәрсе байланысты. Сіздерде менше қазір бірге екеуміз жақсы тіл табысып, жұмыстарыңыз жақсы болып жатса, демек сіздерде үйлесімділік басым болады. Оған да сандар әсер етеді. Әсер етеді. Оны қазір мысалмен білуге болады, сіздер арқылы болса да. Бұған көп нәрсе әсер етеді. Жұмыстағы мынау табысқа жетушілік, жұмыстың ұзаққа баруы барлығы осы үйлесімділікке байланысты. Үйлесімдік жоқ жерде жұмыстың ғұмыры қысқа, бизнестің де ғұмыры қысқа болып жатады. Біз өкінішке орай осыған мән бермейміз. Жақсы, енді үйлесімділік санының қаншалықты маңызды екенін білдік, енді оны қалай анықтаймыз? Енді нумерология бойынша өте сандармен анықтауға болады. Басқаша анықтау ол өмір тәжірибесі ғой. Біз неге қазір жастар мысалға көп ажырасу көп кетті деп жатыр ғой осы соңғы кезде статистикада. Соған не әсер етті? Сол үйлесімсіздік, бірін-бірін дұрыс тани алмаушылық. Оған нумерологиясыз қалай көз жеткізуге болады десек, өмірлік тәжірибе оған көп уақыт кетеді. Көп өмір де кетеді. Қаншама соны кейін неге елдер, адамдар, ер азамат пен әйелдер қаншама жыл отасып барып, ажырап кетіп жатады. Сол үйлесімдіктің болмауынан және өте қызық нәрсе ғылымда дәлелденген әр өмір белестерінде әр түрлі миссия дейміз ғой, міндет бар адамда. Сол белгілі бір миссиясын адам орындағаннан кейін өмір өзгере бастайды, адамдар да өзгере бастайды. Өмір деген өте қызық нәрсе. Үйленбес бұрын нумеролог пен анықтау керек па сонда үйлесімдікті? Артық болмас еді, бірақ әрине оны көп әсер етеді, адамдар өте қолдамайды. Мен айтар едім, өте дұрыс болар еді сонда. Мәселен, үнді фильмдерін көргенде көретін едік қой, олар міндетті түрде дін қызметкеріне барады, ол кісі туған күндерін есептеп, сендер бір-біріне келесіндер, келмейсіндер, тойды мына күні жасау керек, жасамау керек деп айтады. Яғни нумерологияда сондай тәжірибе бар. Ал сіздің алдыңызға осылай келіп жүрген жастар бар ма? Бар, бар. Өзім жұмыс орнымда, енді менде продюсерлік орталық, жастармен жұмыс істейм, өнер адамдармен жұмыс істейм. Сол қол астындағы бірге өзіммен жұмыс істеп жатқан жастар бар, болды да, кеңес алып, сонменен үйленіп тұрмысқа шыққандар да бар. Ай, егер мысалы екі жас келіп отыр, олардың сандары сәйкес келмей тұрса, оны өзгертуге болады? Ескертем. Өйткені өте келмей қалған сәттерде оны әлі екі жас түсінбей тұр.
арағатынасы енді ғана басталды. Алайда адамның ішкі түйсігі, интуиция дейміз қой, сезеді. Олар, егер барлық жағынан үйлесім болып тұрған адамдар, ешкімге жүгінбейді. Нумерологқа да, психологқа да, ешкімге ата-анасына да жүгінбейді. Олар өз бетіменен ешкім тыңдамайды, ол өмір сүріп кете береді. А күмән пайда болған кезде олар іздей бастайды. Маманды іздей бастайды, сұрағысы келіп тұрады. Демек, бұл бекер емес, бекер емес. Соны тек серпкесең, әтеуір шығады бір жерден. Сонда ескерткенім бар, алғашында ұнатып тұрған адам ешкімге қарамайды, ешкімді тыңдамайды. Сол кезде адамға уақыт береміз. Уақыт бәрін шешеді, уақыт емші ғой. Сонкен уақытқа саламыз. Асықпауға, сабырмен қарауға, соны кеңес береміз. Уақыт келе-келе солай болып шығады. Сол кезде мойындаған, маған рахметін айтқан адамдарда болды, жастарда болды. Сізге көп рахмет, маған жақсы көмек бердіңіз, мені осындай қателіктен сақтадыңыз деген сияқты болды. Ергі үйленер алдында барасың ба Айгүл ханымға қызың дерті? Міндетті түрде бару керек. Қорқпау керек, одан қорқпау керек. Оның алдында алуға. Нумерологияны үйрену үшін ұзақ уақыт па негізі? Ұзақ емес. Өзіміз тексере аламыз ба? Тексере аласыз, тексере аласыз. Қазір көп жастар интернетте Пифагор методикасы классикалық. Бұл негізгі нумерологияның қалаушысы ғой, сондықтан ол интернетте бар. Жастар қазір өте алғыр. Соны біліп алған жастарда бар. Ең керекті жағын, ең негізгілерін, оны енді тереңде оқи берсеңіз, өте терең ғылым ғой, негізгілерін біліп алға болады. Неге мән беруге болады? Соны тез-тез-ақ 5 секунд ол. Үйлесімдікті тексеру? Тексеру тез болады. Алдыңызда танымайтын адаммен танысып отырсаңыз, қандай адам тұлған, қандай тұлғаның тұрған, қандай адам тұрған, бірден ақ кішкене болса да сізге бағыт беретіндей мәлімет ала аласыз. Ол үшін оның туған күнін білу керек пе? Иә, нақты болу керек. Өтірік болмау керек. Үйлесімдігіміз қызықты. Иә, әріптестер арасындағы қазір енді мысал ретінде біз ерік екеуміздің үйлесімділігімізді есептеп көрейікші. Көрермендерімізге де бір мысал болсын. Тақтаға бола ма? Тақтаға болады. Келіңіз. Сондықтан керек болады. Бәріне де. Тақта. Екі адамның туған датасын жазамыз ол үшін. Сіздікін. Ой, мен ашып бере аласыз ба? Қолымда телефон. Келіңіз, мен жазайын. Міне, мынау менікі. Есіңізді жазасыз ба? 23. Баян. Есімді үстіне жазсаңыз. Дұрыс болады. Бірге мен есіктейін. Үстіне жазайыншы. Мұнда жазайын ба? Мұнда жазайын ба? Таблица түрім. 04. Қазір. 23. 04. 04. 93. 1993. Керемет. Керемет. Енді калькулятор міндет түрде керек болады. Біз қателеспеуіміз керек. Бұны жіберуге болмайды. Біз барлық сандарды нөлді қоспағанда есептеп шығамыз. Қосып шығамыз, е, өзара. Қосып шығамыз өзара. Құрметті көрермен, көріп алыңыздар. Барлық сандарды өзара қосып шығамыз. Айгүл ханым сияқты калькулятор қолдансаңыздар болады, тезірек болады нәтиже. Мұндық адамсыз, Баян. Мінекей төрт сан шыққан кезде, бұл мұндық қасиет деп саналады. Сіз де міндет жоғары. Міндет? Міндет жоғары. Мінекей осындай сандар шықты. Міне осы табылған сандарды біз мына таблицаға орналастырамыз. Екі бір түрі сізде, екіліктен біреу ғана, үштіктен үшеу. Міне осы сандардың санына байланысты. Төрттіктен жоқ, бестіктен жоқ, алты бар, жеті біреу, сегіз екеу, өте әділдікті қалайтын жансыз, заңгер болатын жансыз. Мінекей, осылай салдық па? Енді тексеріп шығамыз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Міне, мына біздің өмірлік санымызға да үлесімдікті анықтауға өте керекті сан. 12 менің өмірлік саным. Өмірлік саныңыз. Сәттілік саныңыз 1. 1. Өте жақсы. Мынау жерде таблицада 12 сан шығу керек. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Бір сан жетіспей тұр, табамыз. 1, 9-ды қалдырып қалған екеміз. 12. Осылайша біз тексереміз. Еріктікін тексереміз. Содан кейін айтамын. Қосамыз 2 қосу. 3, 4,
1993. Қазір мүмкіндіктер шексіз, құрметті көрермен, өз сандарыңызды есептеп алыңыздар. Өмірлік сан, сәттілік саны деген болады екен. Мәселен, бүгін 2-8-діктің менің заңгер шығатынын айтып жатыр Айгүл ханым, мен оны бірінші рет біліп тұрым. Өте бауырмал жансыз, өте мейірімді жансыз. Мен бауырмал, мейірімді екенінді бәрі біледі. Жақсылаймын. Ергестідің ғой, әріптесің қандай. Енді ерікті білеміз қазір. Қазір ерікті білеміз. 11-22 қандай күшті? 4-30. Үштіктеріміз бірде екен. Мінекей, өте дұрыс айтып атсыз. Мынау психоматрицадағы цифрлар мозаикасына байланысты. Не ғұрлым сандардың саны мөлшері ұқсас болса, соғырлым сіздер ұқсасты, соғырлым бір-біріңізге үйлесімді. Соған байланысты. Бізде 11 мен 333 ұқсас екен. 7 деген сан бар, 8 деген сан бар. 3 сан ұқсас. 9 өте дипломат жан. Ерік. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 11, 12, 13. Мен ерік дипломат. Өмірлік саны 13, сізде 12. 12, 13. Сәттілік саны 4. Енді 4, 13 саны шығу керек мұнда. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 түгел. Енді қараңыздар. Мінекі осылай біз Пифагор методикасы бойынша салып шықты, психоматрица. Осыған қараймыз. Өмірлік санға қараймыз. Бұл адамның рухани үйлесімділігі. Сіздердің араңызда рухани үйлесімдік бар. 12 де 13, екі түрлі. Алайда мінекі еріктікі 13. Бір сатыға жоғары. Бір санға өзгешілік болса, үйлесімдік бар. Идеалды түрде болмаса да, бар. Бір жерлерді келіспей қаласы да. Екі өте орынды сұрақ, екі санға өзгешілік болса қиындау, үш санға өте қиындау. Арамызды жарастыру қиын болар еді? Қиын болар. Көбінесе екі санға айырмашылығы бар болып тұрса, үйленіп қосылып жатқандар ажырасы отады. Бір жылдан кейін, мүмкін 5 жылдан кейін шыдау жатса. Немесе әріптестікте мүмкін емес, күнде ұрсып қалуымыз мүмкін. Әріптестікте үйлесімділік өте нашар. Сіздер бір қабарға шығартын жарса, екінші қабарға шығар алмайсыз, шығалмай бастар. Яғни біз үйлесімді жұппыз, а? Үйлесімді жұп. Бұл адамның темпераменттің көрсет. Қызу қандылығы қаншалықты. Сандарды санаймыз. Неді? 4 сан түр. Қызу қандылығы, иә? Қызу қандылығы. Ал сізде қараңызшы. 4-4. Екеуіміздікі бірдей екен. Екеуіміздің темпераментіміз бірдей. 4-4. Содан екен ғой бізді үйлесімді. Содан үйлесімділік бұл жерде идеалды түрде. Екінші әлемге қаранды. Керемет. Сосын тағы да бір екінші методикамыз анаға тұр әлет. Психотипті анықтаймыз. Бұл Сидоров бойынша есептелінеді. Есептесек, онда мінекей қазір 37-де мұна жерге байланысты болады. Бұл 5 шығады, 8. Енді санды есептегенде 1, 3, тоқтай біріңіз қалай болды бізде. 37, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Қырмыз ба? 13, аға. 13, сізде бұл жерде бірінші психотип деп атайық. Бірінші ма? 2, 2. Жоқ, сізде уже үшінші психотип қайналып кеттіңіз. Сидорова бойынша үшінші психотип қайналдыңыз. Бұны мен толық салуым керек еді. Уақытты қазір үнемдеп тұрмын. Ал осыған өте көп мән беруге болады. Мінекей 31-ге қосамы аламыз. 1-2-ні аламыз 2-ні. 29. Мінекей көрдіңіз ба? Мына жерде уже бірлеріміз көбейді. Біздің негізі Айгүл ханымға қояр сұрағымыз таусылар емес. Жарнама уақытында да жалғастырамыз ғой деймін. Бірақ құрметті көрермен, сіздердің уақыттарыңызды алмайық. Айгүл ханымға алғыс айтамыз. Алдағы уақытта Айгүл ханым бұдан да басқа қызықты біз үшін тың тақырыптармен студиямызға келе береді деген ойдамыз. Сізге алғыс айтамыз. Құрметті көрермен, әзірше жарнама, ал біз ерік екеуміз сандарды